Байтақ Жасылдар партиясының өкілдері Алматыда экологтармен бас қосты. Кездесу барысында саяси ұйымның сайлау алды бағдарламасы таныстырылып, эко белсенділердің сауалдарына жауап берді. Жаңару бағытында елімізде жүргізіліп жатқан саяси реформа төңірегінде әңгімелесті. Сарапшылар мегаполистің экологиялық мәселелеріне қатысты ой-пікірлерімен бөлісті. Партияның бұл бағыттағы жобаларымен танысты. Кездесу аясында қатысушылар жасыл энергетика, таза ауыз су және тұрмыстық қалдықтарды өңдеу бойынша тың идеялар ұсынды. Байтақ партиясының республикалық және аймақтағы штабтары бекітілген кестеге сәйкес халықпен кездесулерін жалғастырып жатыр. Бүгінгі күні 3,5 мыңнан астам іс-шара ұйымдастырып, оларға миллионға жуық адам тартылды. Республикалық маңызы бар қалалар мен облыстарда үгіт-насихат жұмыстарына волонтерлер де атсалысуда. Аймақтардағы халық санына қарай 200-ге дейін ерікті тартылған.